أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Барлык мактау Алла Таалага, ардакты пайгамбарыбызга салаваттар мен сәлемдер болсун. Иншалла бүгүн Алла жазса, ислам адептеринин бири сөзгө байланышты, сөйлөө адебине байланышты иншалла сөз козгойтун болабыз. Жалпы Алла Таала Куранда "Аузу биллахи минеш шайтанир ражим, ма йалфизу мин каулин илля ладайхи рақибун атид" дейт. Садақаллахул азим. Қандай да бір сөз айтылған болатын болса, сол сөзді аңдып тұрушы бар. Яғни, қандай да бір сөз айтылған болса, сол сөзді жазып, аңдып тұрушы бар деп Алла Таала Құранда айтады. Яғни, қандай да бір адамның аузынан сөз шыққан болатын болса, ол Алланың тарапынан бақыланады және жазылады. Және Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның bir hadisinde bulay dedi innel abde la yetekellemu bil kelime min ridvanillahi ta'ala ma yulqi laha balan. Sonday bir kul Allah Taala'nın riza bolatın sözlerinin bir sözün aytıp jäne oğan män bermeydi dedi. Allah Taala sol sözben ol adamın derejesin kötürüt dedi. وَإِنَّ الْعَبْدَ لَا يَتَكَلَّمُ بِالْكَلِمَةِ Және тағы бір құл сөз сөйлейді дейді. Мен сахат иллә Алланың ашуынан болатын, яғни Алланың ашуын келтіретін бір сөз сөйлейді. لَا يُلْقِي لَهَا بَالًا Және ол сөзгі мән бермейді. يَهُوِ بِهَا فِي جَهَنَّمْ Сол сөз үшін ол тозаққа түседі дейді. Сонда адам қандай да бір сөз айтатын болатын болса, бұл сөз не таразысын ауырлатады, не жеңілдетеді, өзінің пайдасына, не зиянына келеді екен. Сондықтан да Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің көптеген хадистерінде жалпы сөзге абай болуға байланысты. Кімде кім екі мұрттың, яғни жақтың, жаңа мұрт пен сақалдың арасындағы, яғни тіліне ие болам деп кепілдік ететін болса, жәннәтті кепілдік етем деген сияқты Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хадисі бар. Бұл жерде Алланың елшісі сөзге адам өте сақ болу керек екендігін баяндап отыр. Тіпті Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның кезінде болған оқиғаларда Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бірде Айша анамыз бір аналарымыздың біреуі жас кезінде, біреуі және өзінде айтып, ол аналарымыздың біреуінің бойы тапал екендігін баяндайды. Пайғамбарымыз айтқан кезде, сонда Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Айша анамыз ондай сөзден тыйып, сенің бұл сөзің егер де теңізге араласқан болатын болса, сол теңізді бүлдірер еді деген Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сөзді айтқан. Яғни бір орынсыз айтылған, күнәдан болған сөз теңіздей судың өзін бұзар еді деген Пайғамбарымыздың сөзінің астарында адам бір сөзбен үлкен қателікке келіп қалуы мүмкін екендігін Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ескертіп отыр. Және сөздердің ішінде әрине ең қауіптісі күпірлік сөзі, Аллаға серік қосу сөздері. Осы сөздерден немесе жаңағы тағдырға байланысты, Алла Тағаланың құдіреттілігіне байланысты қате сөздер айтып қою, бұлардың барлығы тыйым салынған, абай болу керек сөздерден болып есептелінеді. Ендеше ислам мұсылманның әрбір айтылған сөзі әдеппен шығу керек екендігін үйреткен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды сахабаларына тәрбиелеген осы істе. Және Алла Тағала да Құранда көптеген аяттарда осы сөзге қатысты әмірлер түсірген болатын. Сондықтан да кейбір иншалла осы сөйлеу әдебіне байланысты кейбір мәселелерге иншалла тоқталсақ. Біріншісі тәркі суал әмі
yadurru ve la yufid deydi. Yani ulamalar aytat, jalpı adam özüne ziyan keltiretin jäne payda bermeytin sözlerdin barlığın tastau deydi. Yani Müslüman adam bir sözdü aytu arkılı sol sözdün özüne, koğamğa, ağayınğa, korşağın ortağa ziyan keltiretin bilgen bolatın bolsa sol sözdü tastau kerek eken. Jäne ekinşisi jäne mala yufid deydi. Payda bermeytin sözdü tastau bul da İslam'ın talaptarından bolup esepteneydi. Şama kelgenşe paydalı söz söylöw ol İslam adepterinden bolup esepteneydi. Jäne söylöw barısında Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem ärine Allah Tağalanın elçisi jäne Allah Tağalanın ülgü tut degen adamı. Sondıktan da Paygamberimizdin jürüs tırısında Paygamberimizin hareketinde tipti söylüğünde ülken ülgü var. Biz eğer de Paygamberimizde osı her bir isimizde ülgü tutatın bolatın bolsa, onda biz Allah Tağalanın rızalığına, koğamda özümüzdün orınımızdın dürüst boluğuna ülken jol aşadı eken biz. Sondıktan da Paygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin söylüğü maneri jönde Ayşe anamızın aytkan hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yuhaddisu hadisen lau addahu al-ad la ahsahu la ahsahu deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin janağı söylüğün Ayşe anamız aytkan kezde ol anıqtap Peygamberimiz söylüytün. Eğer bir sanaушы adam bolatın bolsa onun her bir sözün sanay alatınday derecede deyip aytkan eken. Ardақты Пайғамбарымыз түсінікті, анық сөйлейтін болғандығын Айша анамыз осылай жеткізеді. Және сөйлеу әдептеріне жататын нәрсе, аз сөйлеп, көп үндемеу бұл Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өсиет еткен нәрсесі. Яғни, Пайғамбарымыздың мынандай бір көркем хадисі бар. Мен кана юмину биллахи валь-яумил ахири фалиякул хайран ау лиясмут. Kimde kim Allah'a jäne ahiretke iman keltirgen bolsa, ol adam jaksı söz, hayır söz söylesin. Äuliyasmut, aytpesen dömesin deydi Paygamberimiz. Yani jaksı söz söylöw, ündemeu, yani dürüs emes närseden ündemeu, aytpese ündemeu, bul Allah'a iman keltiru, ahiretke iman keltirgen adamnın белгісі екен. Яғни Аллаға иман келтірген адам, ахиретке иман келтірген адам жақсы сөз сөйлейтіндігін Пайғамбарымыз осы хадисте баяндап отыр. Сондықтан да Пайғамбарымыздың осы сүннетін өзіміздің өмірімізге жолбасшы ретінде алатын болсақ, иншалла бұл жерде үлкен Алланың ризалығы бар. Және сөйлеу барысында адам өзіне қатысты болмаған сөзгі араласпауы, яғни өзіне қатыссыз болған сөз жайында сөйлемеуі бұл исламдағы әдептерден болып есептелінеді. Яғни Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисі бар: "Мин хуснул исламил мар'и таркуху ма ла яънихи". Исламдағы адамның көркем мінезінің бірі дейді, бұл өзіне қатыссыз болған нәрсені тастау дейді. Яғни кімде-кім өзіне қатыссыз болған нәрсені тастаған болса, исламдағы ең көркем амалдардың бірі екендігін Пайғамбарымыз айтқан екен. Ендеше сөйлеу барысында өзіне қатыссыз болған нәрсеге келігіп, араласып, ол жөнде сөйлеу ол дұрыс емес амалдардан екенін және сөйлеу исламдағы сөйлеу әдебіне жататындығын бұл мәселеде сөйлеу әдебінде қарастырылған екендігін көрсек болады. Және осы сөзге байланысты әдепте, яғни адам естіген нәрсенің барлығын адамдарға жеткізе бермеу. Яғни адамның есту барысында көптеген адамдарға қатысты, адамдарға қатыссыз сөздер көп болуы мүмкін. Яғни естіген сөздің барлығын адамдарға айта беру бұл дұрыс емес нәрсе. Яғни адамдарға естігендерінің ішінен жақсысын айту, хайырын айту ол мұсылманның жаңа сөз әдебіне жататын амалдардан болып
есептелінеді. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мынандай бір хадисті келтіреді. Кафа бил мар'и исман ай юхаддиса би кулли ма самиа. Адамға күнәлі болуға жеткілікті дейді. Естіген нәрселерінің барлығын сөйлей беретін болса дейді. Яғни адамға күнә табуға жеткілікті, яғни күнәһар болуына жеткілікті естіген нәрсенің барлығын айта беретін болса дейді. Сондықтан да естіген нәрселерінің жаңа айтқысы кеп адам іштен тұрса да, бірақ сол тыңдаушыға зиянын немесе пайдасын бермейтін амал болса, соны іштен сақтап тыйылатын болса, бұл нұр үстіне нұр болып есептелінеді. Және пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тағы бір көркем осы тақырыптағы айтылған хадистерінің бірінде пайғамбар салсам көп сөйлеуден қашқан және көп адамдардың мазасын алудан өзінің үмметін, сахабаларын тыйған пайғамбарымыздың мынандай бір хадисі бар. Инна туля салати ар-ражули ва қасри хутбатихи мийна мин фиқхихи. Фатилу салата ва ақсиру хутбата. Пайғамбарымыз айтады саллаллаху алейхи уассалам, шындығында адамның ұзақ намаз оқуы, хутбасының қысқа болуы ол адамның ақылдылығына, түсінігіне дәлелі дейді. Фатилу салата, намазды ұзақ оқыңдар, ва ақсиру хутбата, хутбаны қысқартыңдар дейді. Яғни намазды ұзақ оқу, хутбаны қысқа айту бұл ақылды адамның дәлелі деп пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадисінде баян етіп отыр. Және мұсылман адам сөйлеу барысында ең жақсы сөзді таңдағаны абзал болып есептелінеді. Құранда Алла тағала былай дейді: "Ва кулли ибади яқулу аллати хия ахсан". Құлдарыма айт, сөздердің жақсысын сөйлесін дейді. Хи ахсан деген, яғни жақсы деген хасан болса, ахсан деген өте жақсысын сөйлесін дейді. Яғни сондықтан да бұл Алла тағаланың әмірі болғаннан кейін адам өте көркем сөйлеуге, адамдарға жылы сөйлеуге, жұмсақ сөйлеуге мұсылман адам тырысу керек екен. Және сөзді тура сөйлеу, дұрыс сөйлеу бұл да Алла тағаланың әмірінен болып есептелінеді. Алла тағала Құранда Ахзаб сүресінің 70-ші аятында былай дейді: "Я юхаллазина аману таккуллаха ва кулу каулан садида". Ей иман келтіргендер, Алладан қорқыңдар және дұрыс тура сөз сөйлеңдер деп Алла тағала әмір етеді. Және сөйлеу барысында сөйлеу әдептеріне жататын бұл тыңдаушының ақылына сәйкес сөйлегені адамның абзал болып есептелінеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бұл тұста айтқан хадистерінің бірінде хаддисун наса бима яарифун, адамдарға білген нәрселері жөнінде сөйлесіңдер деп сөйлеңдер деп пайғамбарымыз айтқан. Атухиббуна ай юказзиболлаху ва расула, сендер Алла мен оның елшісін өтірікке шығарғандарды қалайсыңдар ма, шығарғандарын қалайсыңдар ма дейді. Яғни адамдарға түсінікті, олардың ақылына байланысты сөз сөйлеңдер деген түсінікті сөз сөйлеу бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның осы тұста айтқан насихаттарының бірі болып есептелінеді. Және пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жаңағы әдептерінен болған пайғамбар Айша анамыз айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның сөздері бөлек-бөлек болатын дейді. Яғни анық бөлек-бөлек. Яфхамуху куллу ман йасмауху дейді. Оны естіген адамдардың барлығы оны түсінетіндей дәрежеде болған дейді. Және сөйлеу әдептеріне жататын тағы бір әдептің бірі бұл дауысты қатты көтеріп сөйлемеу, бұл да сөйлеу әдеп, сөз әдептеріне жататын амалдардан болып есептелінеді. Алла тағала Құранда Луқман сүресінің 19-шы аятында Луқман алейхиссаламның баласына өсиетінде «Уағдуд мин саутика инна анкара ла суати ла саутул хамир» деген
Kur'an'ın ayatı var. Luqman Hakim özünün balasına өсиет етіп отырып, жаңа дауысыңды бәсеңдет. Шындығында ең жаман дауыс ол есектің дауысы деп айтқан Луқман Хакимнің сөзін Алла Тағала Құранда баяндаған. Ендіше қатты сөз сөйлемеу, жаңағы адамдарға зиян келтіретін дәрежеде сөз сөйлеу бұл дұрыс емес амалдардан. Және Kur'an ayetlerine karaytın bolsa Allah Ta'ala Musa men Harun'da Firavun'a jiberip وَقُولَ لَهُ قَوْلَ لَيِّنَ لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَ дейді. Allah Ta'ala Kur'an'da sendir Firavun'a barıp oğan jumsak söz söylendir. Belkim ol oylanıp Allah'dan korkatın bolar дейді. Şimdi bu taqırıpta әрине айтылатын насихаттар өте көп. Allah Ta'ala жоғарыдағы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадисін өз өгімізден өткізіп, әр бір сөзімізге мән беріп, Алланың риза болатын сөздерін айтуды және Алла Тағаланың ашуын келтіретін сөздерден сақтау керек. Және ашуын келтіретін ғайбат, өсек, біреуге жайында жаман сөз сөйлеу, біреуді ренжітетін сөздер таңда осылардан Алла Тағала сақтануды нәсіп етсін. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك أرحم الراحمين.